Бармағайын эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар топтамасы студияда Мирамгүл Салқымбаева. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Қарағандыда екі қабатты жиһаз салоны отқа оранды. Жалының жалпы аумағы 350 шаршы метрді құрады. Ұлытауда 9 елдің өнерпаздарын жинаған жезгей халықаралық фестивалі өз мәресіне жетті. Қаламызға айбын әскери патриоттық жиынына қатысушылардың соңғы легі жетті. Қарағандыда екі қабатты жиһаз салоны отқа оранды. Қызыл жалыннан сауда үйінің төменгі қабатындағы бағалы заттар түгі қалмай жанып кеткен. Ресми деректерге сүйенсек, тілсіз жау 350 шаршы метрге шарпыған. Лезде күш алған өрт бірінші қабаттағы жиһаздардың күлталқанын шығарып, екінші қабаттағы заттарды да жарамсыз еткен. Қою түтіннен иістеніп қалған жиһаздар енді төменгі бағамен сатылады деген болжам бар. 4 жыл бұрын ғана салынған сауда орнының басшылығы келтірілген материалдық шығынды санауға кіріскен. Ал түнгі сағат 2-лер шамасында тұтанған жалынды ауыздықтау үшін жеке құрамның 40 адамы мен 9 ауыр техника тартылған. Өрттің неден шыққанын тағайындалған сараптама анықтайтын болады. 15 шілде күні 2 сағат 54 минутта Зета жиһаз орталығында өрт орын алды. Өрт кезінде бірінші қабатта орналасқан жиһаздардың екі терезе бөліктерінің жану орын алған болатын. Жалпы өрт аумағы 350 шаршы метрді құрады. Өрт кезінде зардап шеккенде және мерт болғандар жоқ. Өрттің негізгі себебі қасақана жағуы болып табылады. Жалпы әрі қарай зерттеу жұмыстары құзырлы органдармен зерттеледі. Ұлт ұясы Ұлытау өңірінде жезгей халықаралық музыка фестивалі өтті. Үш құрлықтың басын біріктірген бұл байқау Қарағанды облысы үшін маңызды шаралардың бірі болып саналады. Ұлытаудың бөктерінде өткен концерттік бағдарламада облыс әкімі Ерлан Жақанұлы, Қазақстан Республикасы мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы және басқа да танымал тұлғалар көрермендер қатарынан көрінді. Екі күнге созылған халықаралық байқау жайлы толығырақ сол өңірде болып қайтқан тілшіміз баяндайды. Ұлт ұясы Ұлытау өңіріндегі жезгейік халықаралық музыкалық фестивалі халыққа белгілі ән жезгейік әнінен басталды. Бұл байқауға 9 мемлекеттен 100-ге тарта үміткер қатысуда. Жезгейік фестивалі Қарағанды облысы үшін маңызды шаралардың бірі болып саналады. Халықаралық музыка байқау өтетін этноауылда үлкен сахнамен қатар кигіз үйлер, алты бақандар құрылды. Ашылу салтанатында әрбір мемлекеттен келген өнерпаздар жеке-жеке таныстырылды. Еске сала кету керек, бұл байқауға Шотландия, Перу, Мексика, Ресей, Польша, Франция, Түркия, Таджикстан, Жапония елдерінен келген таланттылар қатысты. Өнерпаздардың көбі қазақ жерінде алғаш рет келгендіктерін айтады. Мәселен, 22 жасар Айлин Янг Қазақстанға бірінші рет келіп тұр. Шотландия мемлекетінің азаматы жастайынан ұрмал аспапта ойнайтын көрінеді. Бұл байқауда Айлидің тобы өз елдерінде танымалдыққа ие болған шығармаларды орындады. Жалпы шотландық қыз арқа жері өте ұнағандығын тілге тие кетті. Сондай-ақ ол болашақта қайтадан осы өңірге келуді жоспарлап отыр екен. Менің жалпы музыкаға деген қызығушылығым осыдан 10 жыл бұрын оянған еді. Содан бастап мен осы өнермен айналысып келемін. Бүгін фестиваль жалпы жақсы өтіп жатыр. Маған қазақ жері ұнады. Ұлытау жерінің табиғаты, ауа-райы бәрі қатты ұнады. Бұл жердің халқы өте қонақжай екен. Болашақта қайтадан келу жоспарда бар. Бірінші рет халықаралық дәрежеде ұйымдастырылған фестивальда әр елдің қатысушылары өз өнерлерін көрерменнің назарына ұсынды. Мексикалық азаматтар ән шырқап би билесе, ресейлік және жапондық өнерпаздар түрлі аспаптарды ойнап, бұқара халыққа ерекше көңіл күй сыйлады. Қаз қатар тігілген қазақи кигіз үйлер мен шатырлар мерекелік шараның көркін кіргізді. Тіпті этноауылда орта ғасырдағы қаруларды дайындайтын ұстаханада құрылды. Ол жерде орта ғасырларда пайда болған түрлі темірден жасалған заттар қонақтардың назарына ұсынылды. Бір қызығы ұстаханада қорғасынды көріктің көмегімен балқытып, көпшілікке түрлі бұйымдар жасап көрсетті. Әр жерден жиналған мына өздеріңіз көріп отырсыз, мына тұлғалы несінен
әр адам әкеп өткізілген, ежелгі заттар, әр кімнің аты жөнін жазылған. Сондай. Мен көрсетем негізі. Бірақ бізге аха, мұны қорғасын да ерде тұр. Қорғасынды осымен құямыз, ана қалайық мұны. Қорғасын, ана қалыпқа құйып, сонымен көрсетеміз мұны. Жезгиік фестивалінің қатысушыларын құттықтау үшін Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт министрі Арыстанбек Мұхамедиұлы, Нұр Отан партиясының төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев, Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов, Қазақстанның халық қаһарманы Тоқтар Әубәкіров және тағы да басқа танымал тұлғалар келді. Сондай-ақ Арыстанбек Мұхамедиұлы аймақ басшысы Ерлан Жақанұлына елбасының құттықтау сөз жазылған алғыс хатты оқып табыс етті. Байқау қатысушыларын Қарағанды облысының әкімі Ерлан Қошанов та құттықтады. Аймақ басшысы бұл шара рухани жаңғыру мемлекеттік бағдарламасының аясындағы қасиетті Қазақстан жобасымен туған жер арнайы бағдарламасын іске асыру мақсатында өткізілгендігін тілге тиек етті. Бүгін мұхиттың ар жағынан Латын Америкасынан, батыс және шығыс Еуропадан, таяу жана және қиыр шығыстан өнерпаздар келіп отыр. Егер ұлтаудың, ежелгі ұлтауда 300-дің басы қосылса, бүгінгі ұлтауда 3 құрлықтың өкілдерінің бастары қосылып отыр. Шында да бұл біздің тәуелсіздігіміздің, ата-бабаларымыздың аңсаған азаттықтың арқасында. Екіншіден біздің елбасымыздың сол тәуелсіздікке жеткіздірген елбасымыздың саясаты мен еңбегінің арқасында деп мен ойлаймын. Бір күнге созылған фестиваль келген көрермендерге ерекше көңіл күй сыйлады. Бұқара халық айтулы шарадан алған әсерлермен бізбен бөлісті. Бүгінгі фестиваль өте ұнады. Енді ең бірінші елбасымызға көп рахмет айтамыз. Ел мен елді кездестіріп, достастырып дегендей. Елменердің арақатынасын ұлғайтылғанына өте қуаныштымын. Мынады керемет. Бұл ұлтауда енді біз ұлтауда тұрғынымыз. Бұл фестиваль енді мың жылда бір рет болмай енді бізге жиі-жиі болса деген. 300-дің басын қосқан ұлтау жерінде осындай фестивальда көп бола берсе деп ойлаймын. Бүгінгі алған әсерім өте жақсы. Фестивальда 9 мемлекеттен келген 100-ге тарта өнерпаз өнер көрсетті. Бір күнге созылған байқау Ұлытау тобының концерттік бағдарламасымен аяқталды. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шілде айының 3-ші жексенбісінде қарағандылық металлургтер кәсіби мерекелерін атап өтті. Сонымен қатар биыл Қазақстан магниткасына 60 жыл толып отыр. Темір мен болатты қорытушыларды облыс әкімі Ерлан Қошанов құттықтап, осы саланың үздіктерін марапаттады. ArcelorMittal Теміртау компаниясының бас директоры Парамжит Колонда мереке аясында құттықтау лебізін білдірді. Теміртаудың басты мерекелерін бірін ерекше атап өту жақсы дәстүрге айналған. Металлургтер биылда бұл үрдістен жаңылмады. Мейрам жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Күн райының салқындығына қарамастан стадионға мыңдаған адам жиналды. Встречай, Казахстан! Теміртауский чугун! Он, как и мы, надежный, прочный, первый! Мереке иелерін құттықтауға облыс әкімі Теміртауға арнайы келді. Өз сөзінде Ерлан Қошанов елбасымыз еңбек жолын бастаған Теміртау комбинатының ел экономикасын өркендеуіне қосқан үлесі зор екендігін атап өтті. Арқа төсіндегі ірі ең алып өндіріс орталығы, индустрияның орталығы, қазақ металлургиясының қара шаңырағы елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың еңбек жолын бастаған саяси қайраткер ретінде шыңдалған атамекені ұшқан ұясы. Сондықтан осындай қасиетті де киелі жерде еңбек ету біздің барлығымыз үшін үлкен мәртебе, сонымен бірге үлкен жауапкершілік. Бүгінгі күні металлургтер ел ертеңі үшін аянбай қызмет жасап жатыр. Сол себепті баршаңызға зор алғыс білдіре отырып
мерейлі мерекемен тағы да шын жүректен құттықтаймын. Биылғы мереке Қазақстан магниткасының 60 жылдығымен тұспа-тұс келді. Қос қуанышты қатар тойлауға теміртаулықтар ерекше дайындалған. Жиында бір қатар өндіріс үздіктері арнайы төз белгілерімен марапатталды. Мерекелік шара металлургтердің құрметіне айналған концерттік бағдарламаға ұласты. Қала тұрғындары үшін танымал Лябуш тобы мен Виагра тобының экс-орындаушысы Надежда Грановскаяның келуі үлкен қуанышқа айналды. Думанды кеш отшашумен аяқталды. Ажырқын Сисен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңға жайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегіде екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қаламызда 4 адам жұмысқа тұру үшін конкурстық комиссияға жалған медициналық анықтама ұсынған. Бұл оқиға облыстық мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінде жаңа қызметкерлерді жұмысқа қабылданғанда болған. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің комиссия мүшелері жұмысқа адам қабылдау үшін байқау өткізгенде тосын сыйға кезіккен. Шара аясында 27 кандидаттың 4-теуінің 086 анықтамасы жалған болып шықты. Оны денсаулық сақтау басқармасы да растады. Еске сала кетсек, шілденің 5-сінде жасанды құжаттың жасалғаны бойынша ведомствода талқыланған. Департамент басшысы Жандос Сәрсеновтің айтуынша, мемлекеттік қызметке қабылдану үшін көз алдауға жол берілмеу тиіс. Ол ешқандай медициналық тексерістен өтпейді, қолына жалған мөрлер, қолдар қойылу арқылы өтті, денсаулығы жақсы, таза деген ақпарат талап қояды. Мемлекет қызметке өмірі кірмей жатып, жас мамандардың осындай жалған ақпарат беруі ол ақылға сыймайды және олар үшін мемлекет қызметке жол деген жауап болу керек деп санаймыз. Бүгінде мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінде 50-ге тарта адам бар. Олар сыбайлас жемқорлықты жою мақсатында еңбек етіп жүрген кәсіби мамандар. Жаңа еңбекақы төлеу жүйесі бойынша әр маманға өзінің еңбегіне сай жалақы төленеді. Алдағы уақытта департамент қызметкерлерінің айлығы тағы да 10%-ға жоғарыламақ. Сондықтан кандидаттардың кәсіби біліктілігімен қоса адами қабілеттеріне де мән беріледі. Табиғи ресурстарды пайдалану және табиғатты реттеу басқармасының қызметкері де байқауға қатысып үміткер болды. Осы неде 4-6 мамандыққа жарияланды, соның 4-теуіне тапсырып отырмын бүгінгі таңда. Осы конкурсқа қатысуымның бір себебі жаңа жұмыс, жаңа бір бағытты көрейін деген ой. Жұмысқа қабылдау комиссиясына келген үміткерлер әңгімелесу кезінде 4 сұраққа жауап береді. Жағдаяттардан шығу, мотивацияны арттыру және департаменттің істеріне байланысты. Конкурстық комиссияда 5 басқарманың басшысы қызметке лайықты кандидат таңдайды. Бұл мекемеде белсенді, білімді, адами қабілеті жоғары және өз ісіне нәтиже шығарып халықпен жұмыс істей алатын мамандарды қабылдайды. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыға Айбын әскери-патриоттық жиынына қатысушылардың соңғы легі жетті. Қостанай қаласынан келген Сармат клубының тәрбиеленушілері республикалық байқауға ерекше дайындықпен келген. Әскери өмірге дағдыланған дарабоздар туралы келесі сюжетте. Болашақ әскерилерді жергілікті Астана өңірлік қолбасшылығынан құралған үрмелі ұрмал аспаптар ансамблі қарсы алды. Теміржол вокзалынан жарыс алаңына асыққан жастардың жеңіске деген құлшыныстары айқын. Әскери шапшаңдық пен қажырлы қайратқа машықтанған сайыскерлер қарсыласты басып озуға әзір екендерін айтады. Біз арнайы мақсатпен келдік, бірінші орын алуға және өз көшімізді көрсету.
Жарысқа қатысушыларын қатарында әскери отандық клуб мүшелері, арнай әскери мектеп-интернаттарының, әскери кафедраларының оқушылары және жасылан өкілдері де бар. Мұндағы мақсат жастардың әскери икемділігін қалыптастыру. Қонақтарды қарсалу шарасын облыстық жастар саясаты жөндегі басқарма қызметкерлері ұйымдастырды. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 26 жылдығы аясында биыл 4-ші біздің қараған жерінде айбын әскери жастар жиыны өткізілуде. Бұл Қазақстан әскери азаматтарының имиджін арттыру, жастар арасында патриоттық тәрбиені насихаттау мақсатында өткізді. Бұл Қазақстандағы жас әскери жиындардың бірегейі. Сондықтан бұл жерге 22 команда барлық облыстан іріктеліп келіп қатысып отыр. Қатысушылардың дайындығы мен қатысушылардың ертең көрсететін өнерлері республикалық деңгейге толықтай сәйкес келеді деп есептейміз. Облысымызда осымен 4-ші рет жалауы көтерілген жиын Спасық оқу орталығында өтеді. Шараның салтанатты түрде ашылуы ертеңгі күннің еншісіне бұйырды. Саламатты өмір салтын сақтауға бағытталған сайыс 21-ші шілдеге дейін өткізіледі. Ажырқы Сейсен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық Шахтер футбол клубы тағда жеңіліс тапты. 14-ші шілде күні Астана командасымен кездесу өткізген кеншілер ұжымы 2-0 есебімен ұтылып қалды. Қазіргі таңда жерлестеріміз турнирлік кесте бойынша 11-ші орынға орналасты. Шахтер футбол клубына қатысты басқа да жаңалықтар легін келесі бейнематериалдан тамашайласыздар. Кеншілер командасы кезекті кездесуінде тағы да жеңіліс тапты. Астана командасымен кездесу өткізген Шахтер футбол клубы 2-0 есебімен ұтылды. Голдардың авторы Алексей Щеткин мен Марин Томасов. Бұл ойында ауыр жарақат алған кеншілер ұжымының капитаны Егор Шацкий алаңнан босатылған еді. Астаналық ойыншымен бетпе-бет соқтығысқан Егордың жақ сүйегі сынған. Сондай-ақ Шахтер командасының жаңа бапкеріне қатысты жаңа ақпараттар пайда болды. Әлеуметтік желідегі ақпараттарға сүйенетін болсақ, Николай Костов кеншілер ұжымымен келісімшартқа қол қою үшін Қазақстанға келген екен. Қазіргі таңда команданың басшылығы жаңа бапкермен келісімшарттарды талқылау үстінде екен. Еске сала кетсек, 18 кездесуден соң Шахтер футбол клубы 16 ұпаймен турнирлік кестеде 11-ші орынға орналасты. Арқа жігіттерінің келесі кездесуі 21-ші шілде күні өз алаңдарында өтеді. Бұл жолы кеншілер ұжымы қызылордалық Қайсармен бақ сынаспақ. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер қандай да бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямызға хабарласуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Аман сау болыңыздар.